Петропавлда бір айға толмаған немересін тірідей пешке жағып жіберген 62 жастағы зейнеткер 17 жылға сотталды. Оқиға қазан айында Мамлют ауданы Дубровная ауылында болған. Асыранды қызы және екі немересімен бірге тұрып келген Любовь Русалиева қызы дүкенге кеткенде сәбиді жанып тұрған пешке тастай салған. Нәрестенің шырылдап жылап жатқанын алдымен үйге кірген үлкен немересі көрген. Жұрттың жағасын ұстатқан оқиғадан кейін жүргізілген сараптама нәтижесі зейнеткердің есі түзу екендігін дәлелдеді. Сәбидің анасы айыпталушылыға кесілген 17 жыл жазаны тым аз деп отыр. Әрі жәбірленуші оны ешқашан кешіре алмайтынын айтты. Признать виновной Русалиева Любовь Павловну. Суд шешімі бойынша Русалиева Любовь Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-ші бабы бойынша айыпты деп танылды. Оған 17 жыл бас бостандығынан айыру үкімі шығарылды. Жазасын жалпы режимдегі түзету мекемесінде өтейтін болады. Я считаю, что 17 лет это очень мало. Мен оны кешірмеймін, туған қызымнан айырды. Ана деп те атамаймын енді, кездесуге де келмеймін. 17 жыл аз, одан да көп беру керек еді. Бұрын мұндай оғашқылықтарын көрмедік. Балаларды жақсы көретін, осы жолы не болған білмеймін. Бірақ кешірім жоқ оған.